Соңғы ақпарат Кенді шаһарынан Кентау қаласына қарасты Қарнақ елді мекеніне биыл 2000 жыл толады. Тарихқа толы мекеннің айтулы мерекесі маусым айының 21-і күні аталып өтпек. Осыған орай ауылда біршама жұмыстар атқарылуда. Толығырақ әріптесім Жанна Әлімбаева тарқатады. Тарихи мәліметтер бойынша Қарнақ ауылы шамамен 2000-2050 жылдар бұрын пайда болған. Деректерге сүйенсек, ауыл Орталық Азиядағы үлкен діни орталығына айналған. Онда 27 мешіт, 5 медресе болған көрінеді. Тарихи тайғазанды 1399 жылдары ауыл шеберлері құйған дейді. Қазіргі таңда мерекеге орай ауыл орталығынан шағын алаң салынуда. Онда аталмыш қазанның түп нұсқасы жасалынып қойылды. Ауыл тұрғындарына арналған алаңның құрылысына қала әкімдігінен 10 миллион қаржы бөлінген. Өзіміз көптен бері армандап жүрген осы ауылымыздың орталығын бір көркейтірсек, халық жиналатын бір площ салсақ, сол жерді бір жақсы не көркейтіру жұмыстарын жүргізсек деп халық жиналатын деп армандап соны айтқан едік. Осыған орай юбилей несімен себеп болып 10 миллион теңге жергілікті бюджеттен бөлінетін болды. Міне бүгін өздеріңіз көріп тұрсыздар. Осы площты салуға міне барлық асфальт жатқызу, мына скамейкаларды қою, соның бәрі ауыл әкімшілігі, ауыл қалалық бюджеттен, яғни жергілікті бюджеттен бөлінген 10 миллион теңгенің есебінен істелініп отыр. Сондай-ақ бұл маңдағы ақсақалдардың армандары орындалды. Ауыл қарияларына арналған нысан да бой көтерді. Мереке күні ашылуы болмақ. Бізде ауылда алдын шайхана деп атаймыз, әрдегерлер жиналып отыратын. Оны біреулер приватизацияда алып қойып, көшеде жүрген соң армандап жүрдік. Осы бір шайхана емес, әрдегерлер үйін сасақ, бас біріктіріп, сол жерде мәслихаттасып, жастарға кішкентай тәрбиеви жұмыстарды, басқасына ауылда басқа тәрбиелен. 2000 жыл тойға осы біздің мәртебеміз қазанда алып келдік, мынау әрдегерлер тамын құрдық. Мен де Құдай қаласа тойымызды 21 июнь күні өткізбекшіміз. Соған жан жақтан меймандарға шақыру қағазын беріп жатырмыз. Келіңіздер, бірге болыңыздар, бірге тойлаймыз. Құдай қаласа жақсы күндерге сіздерді жете беріңіздер. Ынтымағы жарасқан елді мекенде қазіргі таңда 15600 тұрғын өмір сүруде. Мұнда ауыл шаруашылығы жұмыстары жақсы қарқынды дамып келеді. Тек ауылды ғана емес, жан-жақта қалаларға көкөніс, жеміс-жидек, ет, сүт өнімдерін тасымалдауда. Аталмыш ауылдың мерекесіне жан-жақтан қонақтар шақырылып, үлкен дайындық жүргізілуде. Той думанға көрші қалалардың тұрғындарын да қонақта болғандарын қалаймыз дейді ауыл ақсақалдары. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран Түркістан. Бүгінге Тұран Түркістан телеарнасының журналистерінің әзірлеген ақпараттар легі осы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.